Мұрағаттарды цифрландыруға бөлінген 105 миллион теңге қолды болды. Қылмысты мәдениет және спорт министрлігі мұрағат істері және құжаттама комитеті төрағасының орынбасары мен IT-компания директоры бірігіп жасаған. Олар ұрланған қаражатқа қымбат жылжымалы және жылжымайтын мүлік сатып алыпты. Енді ол алдағы 6,5 жылын теміртордың ар жағында өткізеді және мемлекеттік лауазымдарды атқару құқығынан өмір бойына және мемлекеттік наградалардан айрылды. Қаражатты жымқыру құжаттардың бірыңғай электрондық мұрағаты ақпараттық жүйесін техникалық сүйемелдеуге бюджет ақшасын бөлу және аудару арқылы компьютерлік технологиялар саласындағы терминологияны қолдана отырып орындалған жұмыстарға қайта қосу арқылы жүзеге асырылғандығы анықталды. Бұл ретте техникалық тапсырыста бұрын мердігердің өзі әзірледі және пайдалануға енгізді. Кепілді техникалық сүйемелдеу бойынша міндеттемелерді қабылдады.